Саламатсыздар ма? Құрметті студенттер, бүгінгі біздің қарастыратын тақырыбымыз қайталау операторы, for және while операторы. Жоспар бойынша қарастыратын сұрақтарымыз for операторының жалпы формасы және қолданылуы, arrange функциясы және қолданылуы, while операторының жалпы формасы және қолданылуы. Алдымен қайталау операторлары дегеніміз не? Сол сұраққа тоқталайық. Алгоритмнің базалық құрылымдарының бірі қайталанушы алгоритм. Яғни, алгоритмде программаның бір бөлігі немесе бір процесс бірнеше рет қайталанып орындалатын болса, немесе рекуррентті түрде өзгеріп отыратын болса, оған біз қайталау операторын қолданамыз. Python программалау тілінде де қайталау операторының екі түрі қолданылады. For және while. Енді осы операторлардың жазылу синтаксисіне көңіл аударайық. Оператордың жалпы формасы for, element, in, тізбек және цикл денесі операторлар орындалады. Егер мына жалпы форманы сөйлемде оқитын болса, мына элемент тізбекке тиісті болса, мына оператор орындалады. Мысалда қарап отырғаныңыздай, и мына интервалға 1 мен 11-дің арасында тиісті болатын болса, онда мына s қосылған s плюс i операторы орындалады. Бұл жерде параметрдің өзгеруі бір мәнге артып отырады. Енді осы жазбадағы arrange функциясына тоқталайық. Arrange функциясы элемент дизбек элементтерін қабылдайды. Яғни, дизбекті анықтауға arrange функциясы қолданылады. Егер біз бірден k-ға дейін деп неге интервалды беретін болса, мына k айнымалысы ену үшін біз оны k плюс 1 деп қосамыз. Ал егер n-ге дейін деп жазатын болса, мына алдындағы мысалдағыдай бірден немене 11-ге дейін деп жазған кезімізде сол 11-ге дейінгі мәнді бірден 10-ға дейінгі мәндерді қабылдайды. Енді бекіту мысалынға қарастырайық. N бүтін саны берілген, N тізбегінің ішінен A санына еселі сандардың қосындысын экранға шығарайық. Яғни берілген A саны және бірден N-ға дейінгі тізбек. Біз бірден N-ға дейінгі тізбекті range функциясының көмегімен мына for операторымен анықтаймыз. Мына жазылған мына сөйлемді біз оқитын болсақ, i бірден бастап n-ге дейінгі мәндерді қабылдайды. Ағымдағы тізбектің мәндерін рет-ретімен бір аргументке арта отырып қабылдайды. Ағымдағы мән a-ға еселі болса, біз санағыштың саны сол сандардың қосындысын анықтаймыз. Яғни бізде есепте A санына еселі сандардың қосындысын анықтаңыздар деп отыр. Сонда біздің ақырғы нәтижеміз қосынды S айнымасында болады. Сонымен қатар бізде қайталау операторы болғаннан кейін бұл қайталау операторына break және continue операторлары қолданылады. Бұл енді break continue операторларының қолданылуын мағынасын ашып көрейік. Егер де бізде циклды үзу қажет болатын болса, уақытынан бұрын, онда біз break операторын қолданамыз. Яғни цикл бірден n-ға дейін өзгеретін болса, n-ға дейінгі соңғы мәндерді қарастырмай, қандай да бір шартқа байланысты үзу қажет болса, break қолданылады. Ал циклды жалғастыру қажет болса, алдында циклды аяқтап кесіп көшіру керек болса, онда continue операторы қолданылады. Енді мысалға тоқталатын болсақ, бүтін n саны берілген, n саны тізбегінен a санына еселі бірінші санды шығарыңыз. Егер ондай сан жоқ болса, элементтің жоғары қабар шығарыңыз. Есептің берілгенін талдап көрейік. Міне, бүтін n саны берілген, тізбектің ішінен a санына еселі бірінші сан шығарыңыз.
Яғни А санына ешелі бірінші санды тапса, біз әрғарай циклдың жалғастырудың қажеті жоқ. Тапқаннан кейін біз сол санды экранға береміз. Енді белген А саны және Н тізбегі белген мәліметтерді енгіземіз. А-ны енгіземіз, Н-ді енгіземіз. Мына біздің белген тізбегіміз бірден Н-ға дейін. Егер ағымдағы санымыз А санына еселі болатын болса, яғни еселі деген сөз А санына бөлемен бөлінеме деген сөз, А санына ағымдағы санды А санына бөлген кезде қалдығы нөл болатын болса, бұл есел шарты орындалғанын көрсетеді. Онда біз сол санды экранға шығарамыз да, міне, брейк деп өздеріңіз экранда көріп отырғандай, тоқтатамыз, циклды жүреміз. Ал егер тізімде бұл сан жоқ болса, онда бізге мына else бөліміндегі хабар шығады. Яғни қайталау операторының for-ның формасында else операторы да қолданылады. Міне, осыған көңіл бөлуіңіз керек. For, бұдан кейін мына else операторы қолданылады. Бүтін және жинақты сандардан тұратын тізім берілген, тізімдегі бүтін дәрежелі сандар анықтайтын, бүтін сандар санын анықтайтын программа құрыңыз. Бұл жерде алдыңғы тақырыпта айтқандай, тізімнің элементтері бір типте емес, әртүрлі типте болуы мүмкін деп айтқанбыз. Яғни тізімде бүтін сандарда, нақты сандарда тізім құрылымында осындай әртүрлі типті сандар болады. Біз ағымдағы санның типін анықтауға type функциясын қолданамыз. Егер ағымдағы санның неге типі бүтін болатын болса, біз санағыштың санын бірге аттырамыз. Бұнда цикл операторын жаңағы не бойынша қолданып отырмыз. Ин мына тізімге тиісті деп. Бұл жерде тізім анықталып, көңіл бөлетін заттарым, міне тізім анықталып тұрғаннан кейін міне и аға тиісті деген жазу бізге осы жазуды формасын қолданып тұрмыз. Яғни мына айнымалысы тізімдегі элементтерді бірінен кейін бірі тізбектей алып тексереді. Бірінші мәні 12 болады, екінші мәні 4.5, келесі 8, сөйтіп бүкіл санды тексеріп шығады. Енді біздегі қайталау операторының екінші түрі ол while. Яғни шарт ақиқат болса, цикл денесі қайталанады. Және бұнда да көңіл бөлетіндерім, неге while-да да else операторын қолданылады. Яғни циклдағы шарт болмаған жағдайда else бөлімі орындалады есеп шартына сәйкес. Мысал қарастырайық. Нақты x саны берілген, мына өрнектің мәнін есептеу керек. Алдымен бұл цикл операторын қолдану үшін біз мына берілген мысалдағы рекурренттік формуланы анықтаймыз. Рекурренттік формуланы алмай қарайтын болсақ, 2, 4, 8, 64 бұл сандардың өзгерісінен біз мына сандар 2-нің дәрежесін анықтап тұрғанын көреміз. Ал бөлімінде сол 2-нің дәрежесін бірге кемітіп тұр. Осылайша ал мен бөлімі бойынша рекурренттік формуланы анықтағаннан кейін 64 бізде неге 2-нің 6 дәрежесі де? Бес дәрежесі. Осы неге рекурренттік формуланы құрамыз? Міне, бұл жердегі ең негізгі берілген x шамасын енгіземіз. Көбейтуді жинайтын бастапқы мәндері бірге тең болады. Және циклдың бастапқы мәні бірге тең. Тексереміз. Мына біздің жаңағы айтқан рекурренттік формуламыз. Егер мына шарт ақиқат болатын болса, мына рекурренттік формуламыз біздің орындалады. Мына 2-нің дәрежесі, мына 1-ге кеміткендегі, мына алымы, мына бөлімі. Енді мына циклдың
Wild тіліндегі ұйымдастырындағы көңіл аударатын заттарымыз. Циклдың бастапқы мәнін біз өзіміз анықтаймыз. Міне, итең эпюс бір деп, итең бір деп. Бұдан кейін циклдың соңғы мәні икс кіші немесе тең болса шартты тексеріп отырамыз. Және параметрдің өзгеруі, цикл параметрін бір мәнге, біздің жағдайда бір мәнге артыруын біз өзіміз программада анықтап жазып отырамыз. Міне, осы үш затқа көңіл бөлуіміз керек. Яғни циклдың бастапқы параметрін өзіміз анықтаймыз. Және параметрдің өзгеруін өзіміз анықтап жазып отырамыз. Енді алдындағы екінші есепке біз while операторын қолданатын болсақ, бұл жердегі мені көрсетейін дегенім, яғни алдындағыдай for оператор сияқты while операторына да else бөлімінің қолданылатыны және while операторында да циклды жүзеге болатын. Яғни берілген тізбектегі асанына еселі бірінші санды табамыз. A-ны енгіземіз, N-ді енгіземіз. Мына біздің циклдың ұйымдастырылуы, циклдың бастапқы мәні, соңғы мәні. Егер мына ағымдағы сан асанына еселеп отырса, міне біз циклды жүйеміз бірік. Ал егер де мына шарт орындалмаған жағдайда, бізде мына else бөліміндегі оператор орындалады. Яғни for-да да, while операторында да бізде else бөлімі бар. Енді осы олардың орындалуын программамен тексеріп көрейік. Программамен тексеріп көрейік. Мынау біздің циклдың жалпы формасының жазылуы, for операторының жалпы жазылуы, i in a range, яғни i айнымалысы, мына бірден 10-ға дейінгі тізбекке тиісті деген білдіреді. Мына жерде сөйлемді оқысақ, бұл жерде біз бірден 10-ға дейінгі тізбектегі сандардың қосындысын анықтап отырмыз. Міне программаны орындауға жібереміз, қосындысы анықталды. Енді екінші мысалда жаңағы берілген тізбектегі а санына еселі сандарды анықтауымыз керек. Бұнда да біз for операторын қолданып отырмыз. For операторын range функциясының көмегімен бірден n-ға дейінгі i айнымалысы мәндерді қабылдап тұр. Орындауға жіберетін болса, мысалы a-ның мәнін біз 5 десек, тізбектің мәнін 12 десек, бір жерде a-ға еселі сандардың қосындысы 15-ге тең. Мына жерде а саны берілген және тізбек берілген. Осы тізбектегі а санына еселі бірінші санды шығарамыз. Бұл мысалдағы біздің көрсетейін отырғанымыз, яғни шарт орындалса циклді үзуге болатыны міне бір екі. Және for операторында мына else операторының қолданылатыны. Программаны орындауға жіберейік. Мысалы а саны 12 болса, дізіміз 20 болатын болса, онда а санына еселі бірінші санымыз 12 болады. Енді мына орын еселі бұндай сан жоқ жағдайын қарастырайық. Мысалы, аға біз 20 беретін болса, тізбектегі элементтердің саны 15 болатын болса, онда 20 санына еселі сан тізбекте жоқ деген, яғни мына else бөлімінің орындалғанын көріп отырмыз. Мына жерде for операторының range-сыз тізбектегі мына for i i in a деп тізіп жазсақ, қайталау операторының i айнымалысының тізбектегі элементтерді рет-ретімен меншіктейтінін көруімізге болады. Мына тізімде бізде әртүрлі типті сандар берілген, бүтіндей тип сандардың санын анықтау керек. Яғни цикл операторын мына түрде ранжсыз тізімге тиісті деп те жазуымызға болады. Орындауға жіберсек міне бүтін сандардың саны 7 екен. Мына жерде келесі мысалда
Biz циклдин экинчи түрү while операторун колдонууга барабыз. Жаңа түшүндүрүп өткөндөй, бул жерде биз рекурренттик формуланы аныктадык. Энди мына жерде көңүл бөлөтүн заттарыбыз мына циклдин баштапкы мааны. Рекурренттик формула болсо 2 даражасын 2 соңгу кабылдайтын мааны 6га тең. Алымында 2 даражасы бөлүмүндө мына 1ге кеми отурат. Мына ал менен бөлүмүндө көрүнүктүн аныкталуу. Мына циклдин бир мәнге артыруу. Яғни мына циклдин баштапкы мааны, циклдин соңгу мааны жана цикл параметрин өзгерүү. Цикл параметрин өзгерүү биздин жагдайда бир кадамга өзгерип отурат. Осыган көңүл аударыңыз. Эгерде кадам 2-ге 3-ке өтүп өзгөрөтүн болсо, мына жерге өзүбүз өзгөртүп жазабыз. Программаны орундоого жиберейик. Бул жерде биз x айнымасынын маанын беребиз. Мисалы x'тин мааны 2.5 деп кетсе, өрнөгүбүздүн мааны эсептелет. Энди яны циклды үзүүгө break операторун жалгастырууга continue операторун колдонатын жана айтып өттүм. Дәрсте энди осуну жана for-да колдонулган мисалды энди while-га колдонуп көрөйүк. Ага мисалы 23 берсе, тизбектин маанына 30 беретин болсо, 23 санына биринчи эселсең 25 болот. Бул жагдайда көңүл аударатын затыбыз while-да да операторун колдоно отуруп циклды үзүүгө болот. Жана while операторунда да for сыяктуу else блогунун бар экенин мына мисалдан анык көрүүбүзгө болот. Сонун менен бүгүнкү сабакты кортундулайтын болсак, биздин бүгүнкү өткөрүлгөн такырыбыбыз Python программалоо тилиндеги кайталоо оператору for жана while, for жана while операторунун жалпы жазылуу формасы жана циклды үзүү менен жалгастыруу принципи. Назарларыңызга рахмет. Бүгүнкү дарс